Пандемия жеңіс мерекесінің 76-шы көктемін атап өту іс-шарасына өз салқынын тигізуде. Бүгін елімізде мәдени көпшілік шаралар өтпейді, дегенмен ел тарихындағы естелік дестесі естен кетпес анық. Әріптесімнің өз пайымдауын ұсынсақ. Бүгін сонау 1945 жылы жеңіс деп ұраңдаған күнге 76 жыл толып отыр. Бұл атаулы дата кезінде кеңес одағы құрамында болған мемлекеттер үшін айтулы күн. Неге десеңіз, сол екінші дүниежүзілік соғысқа 15 мемлекеттің азаматтары қатысып, жастығын қыршын етті, жанын берді. Биыл пандемияға байланысты елімізде бұл күні ешқандай ресми шара жоқ. Дегенмен тағзым алаңындағы сырбойылықтар келіп, ата бабасының рухы құрметіне деп гүл шоғын қойғанын көрдік. Жауынгер біздің саңлақтар, жауды жеген солдаттар, ардақты ота ел үшін, бақытты туған жер үшін. Алғысымыз ветерандарға, біріншіден алғыс айтамыз. Сол кісілердің арқасында мынау Құдайға шүкір балдарымыз ер жетіп, ер азамат болды. Мына балдарымыз аман болсын. Сол кісілердің арқасында мына күлі ойна балдарымыздың бәрі жүрген сол. Мейрамдарың құтты болсын, мейрамға жете беріңдер, мереке бола берсін. Ата бабамызға рахмет, мереке құтты болсын. Бүгін иісі қазақ, сол сұрапыл соғыс жылдарында хабар ошарсыз кеткен қан майданның даласында көмусіз қалған әруақтардың рухына деп жеті шелпегін пісіріп, фатихасын арнап дұға қылуда. Бүгін кім не десе о десін, тарихымызда қазақ елі үшін айтулы күн. Бүгінгі қазақ қоғамында әулетінен азаматы ұрыс таласына кетпегені жоқтың қасы. Бүгін солардың рух алдында бас иетін күн. Альмира Оразбай, Бауыржан Қожамұратов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.